Сырыңдаш маған, сыранам, сырыңдаш сенен сұранам. Сапарлап кеткен ұлыңым сақтаулы шығар сыбағам. Бүк түсіп жатқан бел жайлы, бауырыңды өскен ер жайлы, толғасам дебем сол жайлы, толғасам дебем сен жайлы. Сырыңдаш маған, сыранам, сырыңдаш сенен сұранам. Тағдыры ерте сынаған, жетім қыз қайда жылаған. Бәріне өзің куәсің сырыңдаш маған, сыр анам. Ассалаумағалейкум, қымбатты көрермен, кітап құмар жастар. Бүгінгі біздің хабарымыздың қонағы, біз оқыған өлеңнің авторы, және Уәде беймаза шақ кітаптарының авторы, халықаралық шабыт фестивалінің бірінші орын иегері, сыршыл ақын Олжас Сәндібек. Олжеке, қош келдің. Рахмет. Мына өлеңді оқып отырып, сенің сырмен қатысың, сырмен байланысың, сырға байланған кіндігің жайлы ойланып отырмын. Әдетте сені бәріміз тараздық ақын деп білеміз. Мына Туси деген ақынның шираздық оны шираздық деп ойлайды, хижаздық оны хижаздық деп ойлайды дейтін сөз бар. Сол секілді сені сырдың жұрты тараздық деп біледі. Тараздың жұрты сырдыкі деп біледі. Өзің қай жақтысың? Жаның қай жақта? Өткенде бір кісі сұрап жатты менен, дәу сұрақты. Олжас, сен қай жердікісің деп. Айтам, сіздің жерлесіңізбін деймін. Сен Семейден ба дейді? Иә. Жоқ, мен жердемін. Жерде тұрғандардың бәрі жерлесіміз. Мен басқа планетаның адамы емеспін, осы жердің адамымын. Сондықтан жерде тұрғандардың барлығы жерлес болып есептелеміз деп. Туған жерім сол Қызылорда облысы, өскен жерім, есім жинаған жерім. Алғаш қолыңа қалам ұстаған? Алғашқы қолыма қалам ұстаған жерім, жігіт болған жерім, есім жиған жерім, киелі Тараз жер. Сондықтан маған екі өңірде бөтен емес, екі өңірде ыстық. Ана қазақта сөз бар ғой, қос ананың телемкен деген. Сол екі өңірдің дәм тұзын, суын қатар ішіп жүрген бір қазақтың бір ұлымын. Сондықтан бүкіл қазаққа ортақ болғым келеді негізі. Жақсы, мына қосаннан телемген дегеннен шығады. Жалпы сыр қасиетті, Сырдария қасиетті, Талас осы қос өзеннің суын қатар іштің, сол суға жүзіңді жудың, жүрегіңді шайдың дегенде, иә. Мына адамзаттың тарихында біз қарап отырсақ, барлық ұлы өркениеттер және мәдениеттердің арғы жағында өзендер тұрады. Яғни үлкен мәдениеттің барлығын өзендер тудырады. Мысалы, біз қос өзен мәдениеті деп, Тигр мен Ефрат өзені, мысалы, сол жерде шумерлер, акадтар, Вавилон, мысалы. Я болмаса жағы, мысалы, Мысыр мәдениетін өркениетін қалыптастырған Ніл өзені. Нілдің тасуы және қайтуы, яғни өмірдің келу және өту, мысалы барлық олардың сана сезімі де түсінігі де сонымен байланысты. Ал сенің ақындық табиғатыңның қалыптасуына осы қос топырақтың, қос өзеннің қандай әсері болды? Не алдың? Сыр не бере алды саған? Сен сырға не бер алдың? Талас не берді? Сен Таласқа не бердің? Мен оларға не беріп жатқанымды білмеймін. Бірақ мен алған нәрселерімді айтатын болсам, біздің әулет жыраулар әулеті деп аталады. Негізі біздің әулеттен жыраулар көп шыққан. Ішінде домбыра тартпайтын және жыр айтпайтын мен ғана. Иә, мысалы Айдос ағамыздың Рахметов. Иә. Оның алдында елдің бәрі сары жырау деп атап кеткен үлкен ағамыз болды. Сары жырау. Одан кейінгілерде де жастардың арасында да осы жыршылық, жыраулық өнерді серік қылып жүргендер бар. Мен өз жастайымдан
Кішкентай кезімнен осы сырдың термесіне, жырына қанығып өстім. Қисса дастандарға, сол жаңағы өзің айтып отқан айдосағым түнімен дастан жаттайды. Көр қолын жаттайды. Рүстем дастан, кімді, шахнаман жаттайды. Сонда оқиғаның желісі қызық болып бара жатады, түн ортасынан ауады, таңға жақындап қалады. Ол әлі соны айтып отырады, дайындалып отырады өзі үйде. Сон қасында мен жатамын, тыңдап жатамын, анаған балбырап жатамын. Сосын таң атып қалған кезде ойлайды, ол жас ұйықтасын. Ол жас ұйықтап жатады. Дауыстап оқиды ғой. Жоқ, домбырамен айтып отырады. Домбырамен айтып отырады. Ол бұрынғы жыраулар таңды таң құрып жырлайтын жыраулар болған ғой. Бұрынғы жыраулардан репертуарыңда қанша ән бар деп сұрады қазір әншілерден. Олардан неше күн жырлай аласың деп сұрайтын болған. Олар өткенде күнде таңды таң құрып жырлайды. Сон бір дастанды жырлап болған дегенше уже таң атып қалады. Сон тыңдап жатамын. Тыңдап жатамын, қызық болып бара жатады. Сосын ағам ол жас ұйықтасын дейтін болу керек, жаймен домбырасын қояды. Бірақ мен көзім ұйықтап жатқанмен бәрі құлағым түріп жатамын. Атып тұрам. Әрі қарай айта бер. Қызық болып келе жатыр, оқиға қызық болып келе жатыр, әрі қарай айта бер деп. Ол күледі, біздер ұйықтап жатыр екен, мазаңдалмайын деп отырсам деп, сонымен әрі қарай қайтадан не қылады. Осы жаңағы термені, жыршылықты құлағыма сіңіп өсті. Кейіннен Таразға келдім, Таразда оқыдым. Бір күні қолыма сарысулық ақын Тынышбай рақымовтың кітабы түсті. Дүлдүл көңіл деген өзі осы сияқты бір шұқалау ғана кітап екен. Сол кітап маған қатты әсер етті. Негізі менің ойымда өлең жазамын, ақын боламын деген мүлдем ой болған емес. Тек кітап жақсы көретінмін, кітап оқитынмын, жаңағы негізінен сол поэзияларды оқитынмын, прозадан гөрі маған поэзиялар көбірек ұнайтын. Ол бір жағынан жаңағы жыраулар тыңдап өскеннен шығар, жыр термен тыңдап өскеннен шығар. Сол маған сол өлең жақынырақ болатын. Сол дүлдүл көңілді былайша айтқан кезде жаттап алдым десем де болады, толық кітапты. Өйткені әр беті, әр өлеңі маған ұнайтын. Оны оқып отырып жаттап ала беретінмін, оны бір арнайы жаттап алайыншы демеймін ғой. Жатар кезде мен төсегімнің басында жастығым астында жататын. Міндетті түрде оны алып, міндетті түрде оқитынмын. Сол қазір мен лирика жазсам, махаббат туралы өлең жазсам, соған әсер еткен кім? Тынышбай. Тынышбай рақым. Сондықтан мен жаңағы сырдың жағасынан жырауларды тыңдап өссем, жыраулардан алсам, Таластан сол кімнен? Тынышбай. Тынышбай рақымнан біраз нәрсе бойыма сіңді ғой деп ойлаймын. Махаббат туралы деп айтып қалдың, енді махаббат деген енді үлкен тақырып. Ол тек қана сұлуға, жарға ғана емес, ол балаға деген махаббат, ол отанға, ол Құдайға деген махаббат дегендей. Бір өлең тыңдасақ. Үйде құлыншақтар бар, жүгіріп жүрген. Соларға кейде шуламаңдар деп қоямын да, артынан ойлаймын. Құлыншақтар, бұларды енді құлын кезінде шаппағанда құлдырыңдап қай кезде шабады. Құлыншақтар, шабыңдар құлдыраңдап, мәңгілік бала болып кім жүр алмақ. Әкем тірі болған соң баламын деп, өзімді жүрмін алдап. Өмір бұл, алдасу көп, арбасу көп, сатқындыққа бір барсаң қанға сіңбек. Жанымды шүберекке түйіп жүрем былғанып қалмасын деп. Махаббат, сұлу сезім жырлағаным, кей кезде ойға батып мұңданамын. Сендер үлгі болуды ойлаймын да сендерден үлгі аламын. Құлыншақтар, шабыңдар құлдыраңдап, мәңгілік бала болып кім жүр алмақ. Есейтіп жібереді ау сендерді де, уақыт бір күн аунапты. Әшеркін, жақсы, жақсы өлең. Мынау кітаптың аты беймаза шақ. Яғни енді адамның мазалы бір шағы болмайтын шығар. Адамның әр сәті беймаза шақ, бірақ сенің өміріңдегі осы беймаза деген ұғымның орны қандай? Сенің көңіліңдегі, сенің жүрегіңдегі? Осы кітап атын қоятын кезде біраз ойландым. Алдындағы «Уәде» деген кітабымды «Уәде» деген өлеңімнен алып қойғанмын. Сол өлеңнің тақырыбымен. Мына беймаза шақ деген, бұл өлеңдер тұрмыстық жағдай бар, түрлі жағдайлар бар ғой, өмір болғаннан кейін отбасында түрлі жағдайлар болады. Сондай бір адамның мазасыз кезі,
өзім жанымды қоярға жер таппай жүрген кезде, біресе адам қоқ біліп, біресе құдай қоқ біліп жүрген кезімде, сөйтіп жүрген кезінде жазылған өлеңдер көбісі, сол бір мазасыздау кезінде. Алдындағы өде студент кезімде, Албырт кезімде, ғашық кезімде, топырлаған 20-30 қыздың ортасында жалғыз өзім ақын болып жүрген кезімде сол кезде жазылған өлеңдер болған. Сол кезде біраз қызға өде бергенмін дегендей. Сол немен өде деп қойған мұның атын. Енді мынаның атын сол кейіннен өзімнің айтады ғой өлең деген адамның өзінің өмірі. Сен жаңағы ішіңде не бар соны айтасың. Сондықтан сол соңғы кездегі өзімнің кешкен күйім, көңілім. Жаңағы талай қызға уәде бергенмін дегеннен шығады. Жалпы мен дүниеде түсінбейтін бір нәрсе бар. Адамға мен сені бақытты етем деп уәде беруі. Жалпы бақытты қылу біреуді. Я болмаса айтып жатады, жаңағы мен бақытты болам деп бармайын, бақытты қылам деп барам деген секілді. Осы бақыт ұғымы бізде қазақтың түсінігінде, енді бақыт арабтың сөзі ғой, енді исламмен бірге келді. А бақытқа дейін мысалы мас деген сөз бақыт деген ұғымның мағынасын беріпті. Кезінде мына масса кетті, сақтардың тілі дейміз ғой, сақ тілінде мас деген сөз бұл бақыт. Яғни әлі күнге дейін қазақ тілінде қарасаң, мастану, масаю, масайрау, бұның бәрі белгілі бір адамды естандық халге жеткізетін нәрселердің мастығы емес. Бұл көңілдің мастығы, жанның мастығы, бір жүректің мастығы. Мысалы біз ана шығыс ақындарын айтқанда, ол жердегі мысалы мәй деген ұғым бар. Мысалы мәйді біз шарап деп түсінеміз. Ал шын мәнінде ол мәй шарап емес қой. Ол ана адамның көңілі, көңіл көңілден су ішеді дегендей, бұл сондай бір ұғым секілді де менің ойымша. Сенің бақытың, жалпы адами бақытың, ақынның бақыты жайлы не айтар едің? Жалпы сен бақыттысың ба деп біреудің сұраудың өзі әбестік шын мәнінде. Мына өмірде төрт құбылас тең адам жоқ. Бір айтады ғой, Құдайдың өзінің 99 есімі бар деп. Оны 100 құлға Құдайдың жамасы жетіреді, бірақ онда 99 есімі бар. Сол сияқты адамның 100% бақытты болуы бәлкі мүмкін емес шығар. Бірақ бақыт сәттері болады. Неғұрлым бақыт сәттері көп адамды, бақытты адамның қатарын жатысуға болады шығар. Бақыт деген мәселен сол ер жігіттің алған жарының жақсы болуы, шыққан жерінің жақсы болуы, өскен ортасының жақсы болуы, мемлекетінің жақсы болуы. Осының барлығы ақында осы қоғамның бір мүшесі, қоғамның бір бөлшегі, одан бөлініп кете алмайды. Сондықтан осы қоғамдағы болып жатқанның, дүниенің барлығы ақынға міндетті түрде әсер етеді. Егер қоғам бақытты болса, ақын да бақытты. Қоғам қалай бақытты болады? Қоғам өзінің тамырынан ажырамаған уақытта бақытты болады. Егер тамырынан ажырап қалса, онда ол нағыз бақытсыз қоғам, бақытсыз халық болады. Мысалы біз қазақ қоғамының қазіргі тамыр жайып қалыптасып өскен кезеңі бұл советтік кезең. Иә, кейінгі 70 жыл. Тамырдың алғашқы бір бөліктері дейміз бе? Енді әрі қарай ол тереңдей береміз. Ол жаққа әрі қарай хандық дәуірге өтеміз, әрі қарай түркі заманына кетеміз, әрі қарай ғұн жаңағы үйсін қаңлы мемлекеттеріне кетеміз, әрі кете береміз сақтарға дейін. Сонда біз жоғалтып алған, не болмаса бір тамыр үзіп алған құндылықтар бар. Мысалы, бұл қазақ жайлы біздің қазіргі танымымыз да, түсінігіміз де бұл энциклопедиялық қана түсінік. Яғни қазақ жомарт халық дейміз, қазақ кеңпейіл халық. Қазақ жағы үйіне келген қонаққа жағы көшеде жолыққан жолаушыға астында қатын түсіп
мингизет үйүнө келген конокко жалгыз мархасын соят деп мисалы. Сол казак бар ма? Алде ул тек энциклопедиядагы бурунку казак жайлы армандар түшүнүктөр гана ма? Жок, казак бар. Бар ма? Казак бар. Мисалы мен соган осы былтыр көп болдум. Бекет атанын басына бару бир зиярет этип кайтуу биразден бери арманым болотун. Бир мүмкүнчүлүктөр болмой жүрүп, былтыр бардым. Сонда Актоо каласына бардым. Бир алыс танысым айтты. Мен сол жакта бир танысым бар деп болду. Оң бир туускан эмес, агайын эмес, бурун бир эки рет жүздөшкөндүгү бар экен. Сол кисиге айтайын, жататын, баратын жерим жок болуп атса, сол кисиге хабарлас деп. Бирок мен алдын ала айтып коеюн, ол кисиге деп. Жаксы дедим, айтып коеюңуз. Мен бардым. Аэропорттон түстүм, алдымен күтүп алды. Мен өмүрү көрмөгөн адам. Типти ол жаңы менің танысымның да бір керемет жақын таныс туыс емес. Күтіп алды. Сон менімен бірге соған ол бекет атаның басына дейін, таңертең кешке дейін мені алып жүріп, бірінші мына жерге кіру керек, екінші мына жерге зиярат ету керек, мына жерде мына кісі жатыр, мына жерде мына кісі жатыр деп. Кешке дейін мені аралатып үйіне кеп, құда күткен деп күтті. Бір бөлмесіне арнайы ет асып күтті, бір бөлмесіне екі бөлмеге дастархан жайып күтті. Таң қалдым, мен өмірі көрмеген адам. Бөтен адам. Бөтен адам, өмірі көрмеген адам. Сосын әңгіме арасында сұрап қалдым. Сіздерде қызыл балық деген асып жейсіз, балық асып жейсіздер ме, қызыл балықты асып жейсіздер ме деп. Сол кезде барып ол кісі ойнады. Ертең тағы бір күн қонақ болшы деді. Мен жылқының етін асып қойып едім деді. Қызыл балық. Ертең қызыл балық асып берейін. Мен ана кісінің сонда шалты таң қалдым. Өмірі көрмеген адамның соншалықты не қылатыны. Демек бұл қазақтың сол кездегі дарқандығы, қазақтың сол бұрынғы жомарттығы, қазақтың сол бұрынғы кеңдігі әлі де жоғалған жоқ деген сөз, әлі де бар деген сөз. Мен сол қазақ бар ма дегенде мен осындай жауап естігім келді шынын айтқанда. Біздің бағдарламаның кітап құмардың бір дәстүрлі жеті сұрағы бар. Соған кезек берсек, бірінші сені өзгерткен кітап. Ой санаңды, сезіміңді, өміріңді мүмкін. Бұл жолы тағы да сол жаңа кімді айтамын ғой. Мен бірінші кезде қазір өлең жазып, Олжас Сәндібек деген ақын деп айтып жүрсе, соған ең бірінші себеп бір болған сол Тынышбай рақымовтың Дүлдір көңілі. Егер мен ол кітапты оқымағанда, мүмкін өлең жазбайтын ба едім. Екінші, сенің ойыңша қазақты өзгерткен кітап. Қазақты өзгерткен кітап дегенде, қазақтың қазір санасы баншылған кезде өзгеріп кетті. Кеше бір дөңгелек столда Төлен Әбдіғаға бір жақсы ой айтты. Уақыт қанша өткенмен адамның санасы өтті жайдамейді екен деп. Мәселен тәуелсіздік алғанымызға 30 жыл болды дейді. Әлі күнге дейін тәуелсіздікті мойындамайтын адамдар бар. Біздің қоғамда. Біздің қоғамда. Қазақтың арасында. Қазақтың арасында. Әлі күнге дейін Совет үкіметінің адамы құсап сөйлейді. Әлі күнге дейін көзқарасы, ұстанымы, әлі күнге дейін сол кешегі кеңестік үкіметтегі көзқарас, содағы ұстаным, содағы түсінік. Адамның санасы өте жайдамейді екен деп. Жалпы маған өзіме бір қатты ұнайтын бір сөз бар. Дінсіз ғылым ақсақ, ғылымсыз дін соқыр деген. Сондықтан ақсақ болмас үшін, соқыр болмас үшін осы ғылым мен дінді қатар ұстап жүру керек. Біздің қазір ақсап қалып отқан жеріміз дінге бет бұрдық дейміз де ғылымды ысырып қойдық. Бұл нағыз жаңағы біз айтып жүрген соқыр сенім. Сондықтан қазақтың санасын өзгерту үшін осы баспалдақтардан шығуымыз керек, жоғары қарай өрлеуіміз керек. Сонда біз қазақтың бүгін жаңағы кешегідей қалпына бір таңғалмайтындай дәрежеге жетеміз. Осы әл-Фарабидің трактаттары, Жүсіп Баласағұнның еңбектері, осыларды қайтадан насихаттасақ, қайтадан жаппай оқылымға үгіттесек, қазақтың санасы өзгереді деп ойлаймын. Осы кітаптар өзгертеді. Ал әлемді өзгерткен кітап? Әлемді өзгерткен. Әлемді өзгерткенде де әлем қазір біз әлем дегенде Еуропаға қарайтын болдық қой.
әлемде бірдеңе болыпты деген сөз, ол Европада бірдеңе болыпты деген сөз. Қазір. Иә, қазір. Бұрын шығысқа қарайтын. Бұрын шығысқа қарайтын. Тағы да сол жаңағы Әл-Фарабидің ғылымды тең ұстамағандығынан. Біз қазір енді әріптестік жаңағы қандай бір алмасу сияқты, тәжірибе алмасу деген сияқты дүниелер болады ғой. Енді қазір біз әлем деп қарап отқан Европа осы адамгершілік жағына қарау керекті. Біз жаңағы мұсылман елдеріміз дейтін ислам дінін қабылдаған халық біз ғылымға дем беруіміз керек. Сонда әлемде тепе-теңдік болады. Әлемде жаңағыдай бейбітшілік болады. Біз қазір шығыс халықтары мейірімді болып көрінеміз де, бірақ ғылымнан жұрдай болып көрінеміз. Ал Европа ғылым дамыған адамгершіліктен жұрдай болып көрінеді. Сондықтан осы бүкіл әлем тұтас болу үшін осы екі саланы шамалы тәжірибе алмасу сияқты дүние керек деп ойлаймын. Сенің балаңа оқуға ұсынатын кітабың? Кітап деген жалпы идеология ғой. Қазақ оны жақсы пайдаланған. Кішкентай кезінен бесік жырын айтады. Одан өскеннен кейін ертегілер айтады. Ертегіде ол ер бала батыр болып өскісі келеді. Ол ерін қорғау керек, жерін қорғау керек, жарын қорғау керек, ата-анасын қорғау керек, бес аспап болу керек бәріне. Әйеліне қамқор болу керек, анасына қамқор болу керек деген сияқты. Осыны оқып өскен бала кішкентай кезінен бастап өзін дайындайды. Мен өскен кезде осындай боламын. Қазақтың батыр көп шыққан деп айтатыны, әр қазақтың батыр болатыны жер осыншама жерді әлемдегі 9-ші орын. Иә. Азғантай ғана халықпен, азғантай ғана адаммен қорғап қалу осы идеологиясының арқасы деп ойлаймын. Бізде қазір мен балдарыма сол қазақ ертегілерін оқытамын мүмкіндігінше. Оларға айтамын, сенің жаңағы айтып жүрген мультфильмдегі кейіпкерлерінен гөрі мынадағы кейіпкер әлдеқайда мықты, сен білсең салыстырып көр екеуін. Яғни Харри Поттерден бұрын білесің ғой. Иә. Керқұлат тікен деп айды. Иә. Иә. Оның қанша жылдамдықпен өскені, алпамыстың ертөстіктің олардың атының қандай жүйрік болғаны, олардың қандай ақылды болғаны, қандай айла қолданғаны екеуін салыстырып көр деп. Сен өзің алғаш оқыған кітабың бала күніңде? Мен де сол қазақ ертегілерін. Ол кезде жаңағы Қызылордада күн ыстық қой, жаздың күні терезені қараңғылайды да бәріміздің қолымызға бір бір кітап береді. Ұйқыларың келмесе осы кітапты оқыңдар деп. Қараңғы бөлмеде. Қараңғы бөлмедегі жарық кітаптарды. Иә. Сол кезде сол ұйықтамай қойсақ сол қолымызға кітап береді. Ұйқың келмесе кітап оқы. Сол кездегі оқыған алғашқы кітаптарым сол қазақ ертегі, қазақ халық ертегі, әлем халық ертегілері деген. Жалпы біздің кітап құмар бағдарламасының көрермендеріне қандай кітапты ұсынар едің? Заманға байланысты адамдар әртүрлі кітаптар оқиды ғой. Қазір ана мотивациялық, психологиялық кітаптар өте сұранысқа. Трендте. Иә, трендте өте сұраныстағы кітаптар. Мен де сол психологиялық кітаптардың біразын оқыдым. Оны жаңағы әлемде пәлен рет басылған, пәленнің тиражбен шыққан деген кітаптарды оқыдым. Бұл кітапты пәлен оқыған? Иә. Мен оқимын, бірақ мен өзімді қабылдай алмайтын. Сен көбісі жаңағы батыстың, Еуропаның психологтары, солардың да мотиваторлары маған сіңбейді. Мен қабылдай алмай қоямын. Өйткені ол өзінің психологиясына, өзінің менталитетіне, өзінің қоғамына, өзінің халқына арналып жазылған кітап. Ол маған аса өте қоймайды, маған әсер ете қоймайды. Сондықтан... Саған әсер еткен қай кітап? Маған әсер еткен осы Қайрат Жолдыбайдың «Кемел адам» деген кітабы. Бұлда психология да бар, мотивация да бар, адамгершілік де бар, дін де бар. Жан жақты кітап. Адам кемелдену үшін, өзін дамыту үшін, жақсы дүниені өзіне қалыптастыру үшін не істеу керек, не қылу керек, Құдайдан алшақтап кетпей, дүниеге беріліп кетпей,
жүрөгүмдү кирлетип алмай деген сыяктуу. Осунун баарын туура жолун табуу үчүн, кемел адамдыкка умтулуу үчүн деп жазылган жакшы китеп бар. Сол китептин негизи казак халкына осунар эми. Ал жерде бизде бир эрекче айдар бар. Бул мен белгилүү бир чыгармадан казак авторунун чыгармасынан үзүндү окуймун. Анын кай китептен үзүндү экенин табууга тырышып көрсөң. Күрөк. Сен кайдан келдиң дегенде бир данышпан мен балалыктын элинен келдим деген экен. Эресектерде сол балалыктын элинен келмеген эч ким жок. Анадан эч ким сакал мурту менен туумайды. Мен де солардын биримин. Анамдын аты Айше эди. Аз ба көп пе 60'тан астым, аз ба көп пе ирли убакта китеп жаздым. Бул Шерхан Муртазанын Ай мен Айша китабы. Дұрыс. Ай мен Айша. Ол өзінің жаңағы балалық шағы туралы, анасы туралы жазған Шерханның бір Шерхан екенін танытатын бір шоқтығы биік шығармаларының бірі. Рахмет ол жеке. Жақсы өлең үшін, жақсы мазмұнды әңгімең үшін, шақыруымызды қабыл алғаның үшін. Құрметті көрермен, қадірлі кітап сүйер, кітап құмар жастар, біздің хабарымыз осымен аяқталды. Келесі хабарға дейін сау, саламатта болыңыздар.